Жүгіру адамның барлық жүйесіне және мүшелеріне оң әсер ететін ең қолжетімді және қарапайым спорт түрінің бірі болып саналады. Енді осы жүгірудің медицинада анықталған 20 түрлі пайдасы бар. Енді осыған тоқталайық. Ең біріншісі: жүрек ауруы болмауына себеп. Екіншіден, артық салмақтан қорғайды. Үшінші, мықты антидепрессант. Төртінші, белсенді болуға көмектеседі. Бесінші, көңіл күйді дұрыстайды. Алтыншы, қан айналымы жақсарады. Жеті, семіздіктен қорғайды. Сегіз, уайымды сейілтеді. Тоғыз, өкпені жақсартады. 10-шы, күн көзінен қуат алады. 11-ші, рак дертін алдын алуға себеп болып саналады. 12, ұйқыны жақсартады. 13, ең пайдалы спорттың түрі болып саналады. 14, спорттан кейін дененің тез қалыпқа келуіне себеп болып саналады. 15-ші, өмір сапасын көтереді. 16, қант диабетін болдырмауға себеп. 17, жақсы идеялардың шығуына себеп болып саналады. 18, бұлшықеттердің қатаюына, ал 19, қан қысымын реттеп, 20, иммунитетті нығайтуға себеп болып саналады.